Армысыздар, Хабар 24 арнасында Кылмыс хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары. Сіздермен бірге мен Қайсар Қамза. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Жаға ұстатарлық жағдай. Талдықорғанда бауыр еті баласын тәрбиешіге сеніп қалдырған жалғыз бастана қара жамылды. Ережені елемей қара жолда қатты жүретіндер көбейіп барады. Салдарынан жол апаты тыйылмай тұр. Алматыда тағы бір есірткі сатушы ұсталды. Бұл жолы тәртіп сақшылары үйін притонға айналдырған 39 жастағы келіншекті құрықтады. Қайыршылар көбейіп барады. Аянышты күйгені балақанын жаюды кәсіпке айналдырғандар күніне 10 мың теңге табады. Талдықорған қаласында жаға ұстатарлық жағдай. Жекеменшік балабақшада сеніп тапсырылған 3 жасар бүлдіршін көптеген дене жарақатымен ауруханаға түсті. Сөйтіп миына қан құйылып, қаза тапты. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. 23 жастағы тәрбиеші күдік келінді. Жалғыз басты ана балаларын бағып қағу үшін бірнеше жұмыс істеуге мәжбүр болады. Сөйтіп бір және 3 жастағы балаларын жекеменшік балабақшаға өткізеді. Жұмыстан қол тимеген ана тәрбиешімен келісіп, балапандарын түнде де сонда қалдырып кетеді. Алайда балабақшаның ақшасын уақытылы төлей алмай қарыз болады. Тәрбиеші соны сылтау етіп, балаларын көрсетпей қойған. Арада біраз уақыт өткен соң 3 жастағы бүлдіршіннің ауырып қалғанын естейді. Дәре құты қалмаған ана бауыр еті баласын ауруханаға ала жөнелген. Бірақ ауыр дене жарақаттарының салдарынан балапан көп ұзамай көз жұмды. Баланың өліміне қатысы бар деген күдікпен бұрын баланы қарап баққан 23 жастағы жергілікті тұрғын ұсталды. Күдіктіні уақытша ұстау изоляторына қамаққа алды, бірақ кейінірек қалалық сот күдіктіге үй қамағы санкциясын берді. Жыл басынан бері Алматы облысында 1100-ден астам жол көлік апаты болды. Өкінішке қарай 200-ден аса адам қаза тапты. Апатқа көбіне жүргізушілердің ережені елемейтіні себеп. Жайсыз жайттардың алдын алу үшін көшелерге сергек камералары қойылмақ. Бейне бақылау камералары арқылы тәртіп бұзғандарды анықтап, жол қауіпсіздігін сақтау көзделіп отыр. Осыған байланысты Алматы-Бішкек тас жолы мен Алматы-Көкпе-Көктал тас жолының 27-ші шақырымдарында және Алматы-Қапшағай тас жолының 34-ші шақырымына сергек камералары қойылады. Ал Алматыда пәтерін есірткі притонына айналдырған 39 жастағы келіншек ұсталды. Әбден арам ақшаға дәнігіп кеткен ол тіпті үйін де нашақорларға жалға берген. Сондай-ақ өзі синтетикалық есірткінің саудасын қыздырған. Заматша бұған дейін бірнеше рет сотты болған. Ол досымен бірге есірткіні сатып жатқан жерінен қолға түсті. Сорақы сол табыс табу мақсатында нашақорларды үйіне де кіргізіп алған. Тәртіп сақшылары тінту кезінде 19 медициналық пипетка мен шприц тәркіледі. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 302 бабының бірінші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Әйел адам үйін нашақорларға беріп синтетикалық есірткі сатумен айналысқан. Алматы көшелерінде қайыршылар қаптап кетті. Былтыр 2700 адамға көшедегілердің мазасын алған үшін айыппұл салынды. Ал биыл 8 айдың өзінде тәртіп бұзушылардың саны 3000-ға бірақ жеткен. Мамандар еңбек етудің орнына жұрттан қайыр сұраушылардың қатары көбейіп бара жатқанына алаңдаулы. Ал мұны кәсіпке айналдырғандар еш қиналмастан күніне 10 мың теңге табатын көрінеді. Көшеде қоғамдық көлікте немесе адамдар көп шоғырланған орындарда қол жайып отыратындарға жұрттың еті үйренгені қашан. Тіпті мән-жайға қарамай азмас тиын-тебендерін беріп кетеді. Бірақ кейбіреулер мұны кәсіп ретінде де қарастырып алған. Тәртіп сақшыларының сөзінше мұндайлардың басым бөлігі шетелдіктер. Олардың көбісі нәтижесінде бара-бара алаяқтық деректеріне жол беріп жатады. Сондықтан осы деректердің алдын алу үшін қазіргі таңда Алматы төңірегінде арнайы профилактикалық жұмыстар жүргізілу үстінде. Егер қандай да бір заң бұзушылық, оқыс оқиғаның куәсі болсаңыз, құзырлы органдарға хабар беріңіз. Ал оқиға орнынан түсірілген бейне материалды біздің редакциямызға жолдауды ұмытпаңыз. Сіздің жедел әрекетіңіз бір адамның өмірін сақтап қалуы бек мүмкін. Осыны қаперде ұстаңыз. Сақ болыңыз. Бүгінгі айтарымыз осы. Хабар 24 арнасында амандықта жүздескенше.